Баршаңызға сәлем, балалар! Бүгін қарама-қарсы сөздерді үйренетін боламыз, яғни сөйлеп үйренеміз. Мысық. Бұл үй жануары. Мысық. Бұл үй жануары. Жолбарыс. Бұл жабайы жануар. Жолбарыс. Бұл жабайы жануар. Мұз. Мұз салқын. Мұз. Мұз салқын. Келесі: от. От ыстық. Келесі: от. От ыстық. Ал енді ұнап жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырың. Піл. Піл үлкен жануар. Піл. Піл үлкен жануар. Құмырсқа. Құмырсқа кішкентай жәндік. Құмырсқа. Құмырсқа кішкентай жәндік. Ай. Ай түнде болады. Ай. Ай түнде болады. Күн. Күн күндіз болады. Күн. Күн күндіз болады. Сармысақ ащы. Сармысақ ащы. Шоколад тәтті. Шоколад тәтті. Сөмке, жаңа сөмке. Сөмке, жаңа сөмке. Сөмке, ескі сөмке. Сөмке, ескі сөмке. Алма. Алма бір түсте. Алма. Алма бір түсте. Алма әртүрлі түсте. Алма әртүрлі түсте. Қол, таза қол. Қол, таза қол. Қол, лас қол. Қол, лас қол. Жастық. Жастық жұмсақ. Жастық. Жастық жұмсақ. Тас. Тас қатты. Тас. Тас қатты. Тұру. Тұру. Отыру. Отыру. Қыз. Қыз. Ұл. Ұл. Көңілді. Көңілді. Мұңаю. Мұңаю. Керік ұзын. Керік ұзын. Үйрек кішкентай. Үйрек кішкентай. Кітапты ашу. Кітапты ашу. Кітапты жабу. Кітапты жабу. Сонымен, қарама-қарсы сөздер аяқталды. Осындай қызықты видеолар қажет болса, күнделікті менің каналыма кіріп, көріп отырыңыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз.